Қазақстанға атом электр станциясы керек. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев Владивостокта өтіп жатқан 6-шы шығыс экономикалық форумында бұл мәселені жан-жақты қарап, зерттеу керектігін айтты. Құрылыс әзірге жоспарланып жатқан жоқ, бірақ мемлекет басшысы атом станциясын салу қажеттілігі туындаса, міндетті түрде халықпен ақылдасып шешпек. Тіпті керек болса, референдум жасауға дайын. Менің ойымша, Қазақстанға атом станциясы керек. Әлем елдері алдағы уақытта электр энергиясы тапшылығы мәселесімен бетпе-бет кездеседі. Ал Қазақстанна территориясында атом электр станциясының салыну туралы жаңалықты халық әр түрлі қабылдап жатыр. Кейбір құрылысқа қарсы болса, аталған бастаманы қолдайтындар да бар екен. Мен ойымша, оның қажеті жоқ. Енді президентіміз керек десе, керек. Керек емес деп ойлаймын. Жоғары жақта отырған адамдар өздері шешер. Біз қарапайым халықпыз ғой.